Аманат партиясы әйелдер қанатының бірінші отырысы өтті. Жиынға 100-ден аса белсенді қыз-келіншек қатысты. Жиналғандар әділетті Қазақстанды құру ісіндегі әйелдер рөлін талқылады. Мәжіліс спикері партия төрағасы Ерлан Қожанов гендерлік теңдікті қамтамасыз ету, қыз-келіншектердің құқығын қорғау және отбасылық құндылықтарды нығайту мәселесі әрқашан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың назарында екенін айтты. Мемлекет басшысы ана мен баланы қорғау, отбасы тәрбиесімен отбасылық құндылықтар мәселесіне ерекше көңіл бөліп келе жатыр. Айналып келгенде мемлекеттің де басты тірегі бақытты, тату, тәтті отбасы. Сондықтан отбасындағы ізгілік, адамгершілік, сыйластық қарым-қатынасты берік сақтау маңызды. Мұның құндылығын сіздерден артық ешкім білмейді. Қазақтың қыздары отбасында, отанында екі қолымен бірдей тербеп отыр. Нәзік жандылар отбасының ырыс берекесін сақтап, өскелең ұрпаққа тәрбие берумен қатар қоғамның сан алуан саласында да белсенділік танытуда. Бұл орайда әйелдердің мәртебесін көтеріп, олардың қоғамдағы белсенділігін артыру партияның алға қойған мақсаттарының бірі. Қашанда қоғамдағы әйелдердің алатын орны бөлек. Ол үйдің ұйытқысы ғана емес, ұрпақ тәрбиелеушісі негізгі тұлға. Бұл орайда Аманат партиясының өңірлік филиалдарында әйелдер қанаттары құрылуда. Қыз келіншектердің көшбасшылығын дамытуды көздейтін ұйым алдағы уақытта нәзік жандыларға тән өзекті мәселелерді көтеріп, кәсіпкерлерді қолдайтындығына сенімдімін. Делегаттар президент жолдауы мен Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасы аясында көтерілген мәселелер туралы сөз қозғады. Бала күтіміне берілетін төлемнің 1,5 жасқа дейін ұзартылуы, көп балалы аналарға тағайындалған жәрдемақы мөлшерінің ұлғаюына көңіл толатынын жеткізді. Балабақшадағы тегін тамақ пен ұлттық қор балаларға бағдарламасының іске қосылатынына қуанышты. Айта кетейік, ауыл аманаты жобасына қатысушылардың 30% әйел, ал қарызсыз қоғам түлектерінің 58% көп балалы ана. Барлық мемлекеттік органдар тұрмыстағы зорлық-зомбылықпен күресуде немесе алдын алуға қандай да бір үлес қосуы керек. Бірақ қазіргі уақытта жалпы тәуелсіз бақылау жоқ. Сондықтан мен Аманат партиясының әйелдер қанатына қыз-келіншектердің түйткілді мәселелерін шешу жолында қоғамдық бақылау функцияларын алуды және тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың алдын алу жұмыстары бойынша облыстар мен министрліктердің басшыларын жүйелі түрде тыңдауын ұсынамын. Мемлекет басшысының көмегімен үлкен аңсаған сәби бағдарламасы жүзеге асуда. 21 әйелге экстракорпоралдық ұрықтандыру қызметтері ұсынылды. Бағдарламаны іске асыру кезінде 8000-нан астам әйел жүкті болды. 5000-нан астам отбасы көптен күткен 6000-нан астам бала дүниеге келді. Қанша семьяға үлкен бақыт, қуаныш сыйладық.